Асық ату ойыны Оғыз заманынан басталған. Оған Қызылорда облысы аумағындағы орта ғасырлық кескен күйік қалашығынан табылған құнды жәдігерлер дәлел. Ғалымдар қоладан құйылған екі асық тапты. Пішіні ұсақ малдың сүйегіне келеді. Бұл асық ойынның тарихы көне дәуірлерден басталған растай түседі дейді мамандар. Қала орнынан табылған жәдігерлер қатарында мыс теңгелер, қоладан жасалған жебе ұшы тәріздес киім ілмектері, түрлі түсті моншақтар бар. Оғыздардың бас қалаларының бірі кескен күйікті зерттеу жұмыстары биыл да жалғасып жатыр. Зергерлік бұйымдар да бар. Кәдімгі сол бір ерекше бір жалпы оғыздардың қолөнершілерінің зергерлерінің жасаған бір керемет дүниесі. Оғыз мәдениеті, оғыз кесені біздің Сырдарияның бойындағы салпы сыр өңірі тарихымыз тек Қазақстанның тарихында үлкен бір кезең болды. Сондықтан бұл Күйіккескен қалашығы болсын, Жанкент қалашығы болсын, арғырай археологиялық қазба жұмыстар жалғаса береді.